Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы басталғалы Ақсай қаласында 11 жеделсаты жаңасына ауыстырылып, екі үйдің төбесі ретке келтірілді. Тұрғындардың тұрмысын жақсартып, инфрақұрылым жүйесін жаңартуды мақсат еткен мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көрген тұрғындар өз ризашылықтарын білдіруде. Алайда шағын шаһарда әлі де болса тозығы жеткен шатырлар, жертөлелер, жеделсатылар жетіп артылады. Бұл жұмыстар өз жалғасын тауып, биылдың өзінде 4-ші шағын аудандағы 4 үйдің шатырын ауыстыру көзделуде. Оған жергілікті бюджеттен 89 миллион теңге бөлініп отыр. Толығырақ тілші тарқатады. Салынғанына 35 жыл болған бұл үй судан бері жібітізу жөндеу көрмеген. Тұрғындар ескі баспананың жыртығын жамап жасқағанмен одан нәтиже жоқ. Жаңбыр жауса төбеден су сорғалап, қабырғалар күмпейіп шыға келеді. Мұндай жағдайдан әлден мезі болған тұрғындар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасына жүгінуді жөн көрген. Мы надеемся, что нас теперь не будут заливать. Мен бұл үйде 32 жылдан бері тұрамын. Содан бері тек бір рет орташа жөндеу көрді. Соңғы жылдары жаңбыр жауса, шұрық тесік шатырымыздан су ағатын еді. Жаңбыр басталса, шелек табақтарымызды қойып отырамыз. Еденімізде шіріп бітті. Жаңбыр жауған сайын бірінші қабатқа дейін су ағатын. Биыл шатырымыз жөнделіп жатыр. Ол үшін мемлекетке алғысымыз зор. Себебі бағдарлама тұрғындардың жағдайына сай келді. Биыл шаһардағы ескі үйлердің шатырын ауыстыру үшін аудандық бюджеттен 40 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржыға қаладағы көп қабатты екі үйдің шатыры жөнделді. Бұған қоса тағы 89 миллион теңге бөлініп, 4 үйдің төбесін жаңарту жоспарланып отыр. 4 үй шатырын ауыстыру жұмыстарына үй тұрғындарының келісімі алынды. Сол 4 үйін жобалау жұмыстары өткізіліп, сараптамалары тиісті өткізіліп, осы жергілікті бюджеттен жақын арада 89 миллион теңге қаражат бөлініп, жұмыстар басталуда. Соңғы жылдары шаһарда салынған 9 қабатты үйлердің саны артты. Бір әттеген айы, биік баспаналардың біразында жеделсаты жоқ. Қалада барлығы 210 жеделсаты болса, соның 66-сы ғана жұмыс жасап тұр. Өзекті мәселені шешуінің бірден бір жолы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы дейді мамандар. Бағдарлама іске асқан 2014 жылдан бері аудан орталығындағы 11 жедел саты жаңасына ауыстырылды. Заманауи құрылғының игілігін көріп отырғандар қатарында 5-ші шағын аудандағы 20-ші үйдің тұрғындары бар. Бізде қазір лифт жасап тұр. Жақсы болды. Біз үлкен адамдарымыз, өте қиын болды 8-ші этажға көтерілуге. Пока 1 августқа шейін тегін берді жүруге, соған жүріп атырмыз, рахмет. Жеделсаты жаңғырту жұмыстары жандана түспек дейді мамандар. Өйткені бағдарламаға қатысуға анта білдірген тұрғындардың қатары жыл санап көбейіп келеді. Айым Нұрғалиев, Арман Құсайын, Филиман Қазыбаев, Ақжайғанасы.